Қымыз бен бауырсақ қалай кетті? Керемет. Ну, вообще сегодня без обеда, да? Угу. Получилось тогда. Классно получилось, да? На алманы үйде болса жемесем. Ни за что, ма? Рахмет. Құрметті көрермендер, Әли дәрігер жазып біттік, 3 сериясын. Енді жаңа сериал бастайын деп жатырмыз. Фатмагүл. Фатмагүл ма? Киноның аты қалай? Фатмагүл, иә. Фатмагүл. Фатмагүлдің жазығы не? Фатмагүлдің жазығы не? Қайыршы деген кино. Қазір мына папасы, әкесі, жігіттер болып атын зорлаймыз. Сценарий бойынша екеуміз. Жақсылап тұр. Күшті екен, бауырсағың бар ғой. Қабыл болсын. Ас болсын. Арапа, бүгін арапа күні дей ме? Қалай? Иә, иә. Арапа күні қабыл болсын. Ертең бұйыртса құрбан шаламыз. 3 күн ғой, құрбан шалу. Эльмира, сен былай қанша кило ет жатыр сенен? Не больше твоего. Жақсы көреді. Шелпек жейсің бе? А, сен. Да, да, да. Нұрсүй оразада. Ей, таза жағын майын неғысыш? Ақ жағын. Қайреке, ораза ұстамадыңыз ба дейді. Жоқ. Скидкамен дей ме, қалай еді? Акциямен ба? Ұстамадым, ассалаумағалейкум, қалыңыз қалай, ас болсын, алдына қыстаудың жолын. Майын шығарып алмасам, совсем майлы екен. Ол солай пісетін енді, мам. Не. Ол солай піседі. Оның тестосы бөлек, потому что. Мен сенің тестосын сұраған жоқпын, Жанар. Жалпы май. Және қарап отыр. А, кешіріңіз. Май ғой. Бүгін арапа күні. Жын мотиватор десең. Именно арапа күнінде жынданатын болсам. Оригинально. Арапа келеді. Қайрат қашан сөйлемесін, да? Evet, şimdi böyle şöyle yapalım. Ondan sonra bunların hepsini şöyle. Ondan sonra Шелпектің майын сығып отыр. Алло, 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 алло. Шелпектің майын сығып отыр. Түсінбейтін ба не? Түркия нешесі білмей отырмыз бүгін. 2 аптаға тағы созылып жатыр ғой неге? Білмеймін, Наталья дегендер, Алма дегендер. Созылып жатыр ғой. Қалай? Карантин. Кім анау? Білмеймін қалай болатынын. Мынау баяғы ескі кино ма? Білмеймін досым. Қай жылғы кино бұл? Қарамайсың сен, білмейсің. Бұл, короче, Берен Саттың популярный болған сериалы ғой. Осы киномен, да, не? Берен Сат осы киномен шықты ғой. Да, да, да. Естеріңді дұрыстап, сол көңілмен жүре беріңдер. Он что, даже старее, чем вон тот, вот, где Бехлюлики, вот? Да, Бехлюль, это ее вторая серия. Вот. Она Фатмагульмен прославилась же. Тогда совсем старый же. Ну, это Я, где-то, я, я, это я. сериал примерно 2008 года, 9-го. Мен Фатмагүлден көрген бірінші болсын. Иә, Берен Сат Фатмагүлден шықты ғой. Дубляж не болады дейді, Түркияға кетсем. Запас жазып кетеміз енді, бірдеме қыламыз ғой. Менің любимая актриса дейді. Ой. O zaman şey izleyebilirsiniz. Beraber bizimle birlikte. Biz seslendiriyoruz, siz izleyebiliyorsunuz. Yani beraber birlikte şu şey kinonu Ай yapım ұсынады, иә? Ай ұсынады ғой. Ай yapım деп тұр ғой. Енді yapım. А, yapım ұсынады екен ғой, екен. Ай ұсынады. Фатмагүлдің жазығы не? Берен Саат Вообще, вообще. Fatmagүлдің жазығы не? Берен Saat, Engin Akyürek, Fırat Çelik, Murat Daltaban, Buğra Gülsoy, Kağan Taşaner, Kaan шығар, иә? Kaan Taşaner, Engin Öztürk, Deniz Türkali, Seda Güven, Esra Dermancıoğlu, Bülent Seyran, Veda Yurtsever İpek, Mehmet Uslu Eziz Sarvan, Aziz ба? Yurtsever İpek, Mehmet Uslu Aziz Sarvan, Servet Pandur Zühtü Erkan, Saşide Taşaner Toygun Ateş, Sadice mi? Ha? Sacide mi? Sacide. Zühtü Erkan, Sadice Taşaner. Sacide Taşaner Toygun Ateş, Yılmaz Tüzün Salih Zeki Yorulmaz және Musa Uzunlar. Білмеймін, түсінбей қалдым, не оқығанымды. Ата Yılmaz. Угу. Да, да, да. Атеш. А, Дениз бар екен ғой еще. Дениз Байташты, иә? Кеттік. Атеш. Дениз Байташ Сефтап Түзін. Ой, қай қай. Онда соларға қарап айта берейін, не? Нет у меня вообще. Немене нету деп отырсың? Бар ғой сенде. Именно сол үшеуі жоқ қой. Кетті ал. Атеш. Deniz Baytaş Seftap Uzaltın Ata Yılmaz кім еді? Ата Yılmaz Onal. Кеттік. Басынан бері ғой. Deniz Baytaş Seftap Ozaltun Ata Yılmaz Onal және Musa Uzunlar. Және Sumru Yavrucuk. Иә, иә, соны айтып отырмын. Ата Yılmaz Onal, Ата Yılmaz Onal, Musa Uzunlar және Sumru Yavrucuk. Бә деп бәрін салып кетсін. Мә, мяу деп. Қақ деп қалдағы ағашты салып кетсін, қарғаны. Кеттік. Fatmagül. Так, титрлар бар ғой. Чорт ағасы. Не бір, аха. Тым жуас па, лоқтау ма? Лоқтау ғой. Иә, Лоқ қасиеті басымдырақ. Fatmagül. Иә. Рахмет, рахмет. Аға, мен біраздан соң шығам. Иә, бар, мақұл, бара бер, бар. Қарама, сағатқа қарай берме. Ол кеме сен бармасаң да жағалауға келеді, алаң болма. Калфа ғой ол. Таныдың ба? Жанат Калфа. Ерте. Кімге айтып тұрмын? Продюсері Керем Чатай. Фатмагүл. Қойшы, жеңге, мені көрмесе мұңайып қалады. Ақмақ қыз, желпілдеп қайта-қайта бара берме. Жігіттің екі күннен соң жалығып кетпесін. Режиссері Хилал Сарал. Сен неменеге ыржалақтап тұрсың? Алдыңа қара. Емші әже, кел, шай ішіп кет. Жағалауға кетіп барам, қайтарда соғам. Мықты актрисалар жинаған екен мұнда, иә? Актриса қаяқта ойнады? 309-да ойнады. Ана шешесі. Иә, иә, иә. Шашын бояп. Иә, иә. Алло. Неғыл дейсің? Мотоцикл айдап жүрмін. Перденді алып саған қойып қоятын шығар. Мотоцикл. Соңгүл, Соңгүл. Соңгүл, иә. Онда мен жоқпын ғой ше. Сол ба, сен жоқсың ғой. Онда мен жоқпын ғой. Или болдың ба? Жоқ, болған. Жоқ, жоқ. Да соғам. Ол кезде түнгі студияға кетіп қалып сендерді менсінбей жүрген кезім ғой. Иә. Өмір бақи түнгі студияда жүрем деп ойладым ғой. Қайдан білейін? Қоятын да. Шелпек жеп отыратын дубляжда. Шелпек жеп. Кім оқып еді өзі? Ерғали ме? Білмеймін. Есіме түсірмеңдер десеңші. Иә, иә, дұрыс, иә. Жылап отырсам. Куртулышты оқыды ғой. Иә. Баяғыда қолым май болып қалған ше, қасымдағыларға жағатын едім. Деп жағып отырсам. Дубляж жасаушы қалай болуға болады дейді? Осы кеткенмен зорлайды ғой, осы кеткеннен, иә? Атында. Мынаны зарлатпай музыкасын өткізіп отырсаңызшы, Эльмира апа. Бәрін үйретіп отыру керек. Не жігіт? Ал құттықтаймын. Капитан ба кім? Емрені кім алады? Мен алайын онда Емрені. Иә, Емрені сен ал, капитан. Мұстафа сіз. Мұстафа кім ол? Сіз ғой. Мынау голубоглазый, сенсің албасты. Голубой дейді? Мынау жігіт сіз. Давай, давай. Ал құттықтаймын, Мұстафа, қалыңдығыңмен қауышасың. Бізді өмірі ешкім қарсы алып көрмепті. Капитан, жеңешем үйленбей тұрғанда сені қарсы алуға келуші ме еді? Қайдағы? Қайдағы? Үйдің есігін ашса риза болар ем. Ол жыл орнынан қозғалып жағалауға жетем дегенше, о! Хош келдің. Привет. Давай орысша сөйлейтін қылып алайық мынаны. Нұрсұлтан алып та кетем деді. А, кетем деп отырсың ба? А, болды, болды, давай. Давай, давай. Хош көрдік. Алла тілі көзден сақтасын. Теңіздің түбін қырып жонып келе жатқан сияқтысыңдар. Не дейді? Келген сияқтысыңдар ғой дейді. Тез айтып кетейін. Алла тіл көзден сақтасын. Теңіздің түбін қырып жонып келген сияқтысыңдар ғой. Балық мол екен. Сенің бағыңа қарай. Осы жерде күте тұр, мен жәшіктерді тиеп жіберейін. Сосын үй жаққа барамыз. Қазір келем. Мне дай, капитан. Деп қоймаймын. Давай, кешіріңіздер. Все, все, все. Все, все, кешір. Слишком прям сильно не молодею, у тебя еще моложе есть. Кетші, кім бар? Төрт жігіттің үшеуі сіздікі ғой. Өлі, кетші. Біреу. Кетті. Маған бер, капитан. Жоға, сен бара бер, балам. Қызды күттіріп қойма, ұят емес. Жоға, сен бара бер, балам. Қызды күттіріп қойма, ұят қой. О не дегенің, аға? Ей, терлеп кетпе, терлеп. Терлеп кетпе. Ағаны да сепкеле иісуың сая кетпесін, е? Ай, Алла. Ар жағында отырған қыз қасыңда отырса, сені ұрып дымыңды қоймайтын шығар дейді. Эльмираны бәрі жауыз деп біледі. Жауыз деп. Жауыз деп біледі. Что из-за тебя, скотина? 61 мың теңгесі бар. Я. Бізден сұмдырған. Кеттік ал. Ей, терлеп кетпе. Бағанадан сепкен иісің зая кетпесін. Ту, аға. Қумаш. Қандай иіс өстеп жеді, көмектеспейді. Ту, аға, қумаш. Қолтығымның иісіне жетпеді, аға, десе. Әй, сағат деген төртке жиырма минут қалды. Мынандайдың әлі бір сериясы бар, сосын еще анонстар бар деді. Идиотов. 20 минуттан кейін 4 қояйын деп тұрсың да, Бош қайрат. Кет, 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 давай. Ой, Алла. Кеттік, еще раз. Ей, терлеп кетпе, бағанадан сепкен иісің зая кетпесін. Ту, аға. Бағанадан сепкен иісің зая кетпесін. Ту, аға. Бұтын жинап тұрмай ма? Не істеп тұр? Талтайып мынау. Өзі біледі, өзі бұты ғой. Такие роли порой не идут. Аңғыр тұрсын. А? Ей такие роли вообще не идут. Простушек имеешь в виду? Да. Тимеңдерші құрсын, әп-әдемі ойнап тұр ғой. Так Алима говорит, бір нәрсесі бетіне шығып тұр, короче. Мынау байлар келе жатыр міне. Ал, кет. Ақын. Иә, аға. Ана жердегі үлкен қорбалардан. Қоларбалардан. Не дейді? Қоларбалардан. А, қоларбалардан ал дейді. Ой, бля. Мына жігіт қой тұр. Жаңағы зорлайтын жігіттердің бірі. Кеттік. Так. Ақын. Он разве, они разве старые? Нет, Жоқ. солардың папалары ма, ағалары ма бірдеңелері мынау, иә? Жоқ, ақын деп сөйлеп отқан анау ғой, мынау ғой. А вот это, по-моему, Мынау сөйлеп отыр. Сумка ұстап кеткен ба? Ердоған деген. Эрдоган, аха, Эрдоган. Еще раз, Қайрат. Жасатайын ба? Кішкене. Давай. Ақын. Иә, аға. Ана жердегі үлкен қора лараларай ларай. Канарай лараларай ларай болып тұр ғой таза. Қол арбалардан ал, кеттік. Ана жерде үлкен қол арбалардан ал, екеуі менің шабаданым. Бесеу көкемдердікі. Бесеу көкемдердікі. Үстінде аттарымыз жазылып тұр. Мақұл мырза. Ришаты кім? Решат. Ришат мен емеспін. Ришат әкесі. Ауқаттардан. Үлкен Сен кісі ғой, ма? Решат, сен Қайрат. 50-де. Козел, короче. Да, да, да. Козелдарды мен оқимын ғой. Табиғатыма жақын ғой. Кеттік. Сен шабадандарды әкелгенше күт, екінші көлікпен барарсың, жарай ма? Жетеу болу керек, қалып қоймасын. Кім мынау Мөнір деген? Ол да бір жылтыр. Адвокаттар ғой. Сен ғой, ауқаттардан 45 жастарда. Інісі деп тұр ғой, туған інісі деп тұр ғой. Мынаның, Решаттың інісі. Мөнір ма? Иә. Рифат. Семейный адвокат па бірдеңке ол еще, иә? Жеңеше, қош келдіңіздер. Адвокат па? Рифат. Тоже, знаешь, Мөнір. Тоже. Хитрый. Мөнір Рифат. Эрдоган да хитрый, по-моему. Периханның інісі Мөнір 30-35-те. Рифат Мынау деген баяғы мен кімді ойнайтын емес белгіленбеген. пе анау? Ауруды. Екран кележек, екран кележек. Қыналғардағы. Қамбар. Қамбар. Ал енді Мөнір де Рифат та сен ба? Мынау Рифат па? Мөнір ма? Мынау Мынау Мөнір. мынау. Это, иә, орысша. Периханның Мөнір інісі. болған. Екеуін де ала берейінші, кейін еще ұнамаса тапсырып жіберерміз. Сіз қазір-ақ тапсырып жіберейін деп тұрсыз ғой. Мөнір сен алсай, Қайрат. Алдым, алдым. Кет. Ал кеттік. Қалып қоймасын дегеннен кейін, иә? Жезде, қош келдіңіздер. Жеңеше, қош келдің. Ей, анау үлкен жігіт емес пе, жезде қош келдіңдер деп отқан. Лысы ма? Иә, Мөнір, кеттік. Кеттік. Мынау, мынау Очкидегі. Мынау Рифат. Жоқ. Қош келдіңіздер. Мынау лысик. Жоқ, жоқ, тыңдайықшы, оригинал. Я тебе говорю. Мөнір мынау. Иә, бұл Мөнір. Мөнір, Рафат кім? Мен ала салайын, жарайды, Рафат. А, не, ар жағында ақ. Кет, кет, кет. Жезде, қош келдіңіздер. Жеңеше, қош келдің. Жаным. Әпке, қалайсыз? Қош көрдік. Аға, қош келдіңіз Решат, деп жатыр. Решат. Давайте возьмем. Бір минут. Жаным. Әпке. Қош келдің дейді. Кім қош? Аға, қош келдіңдер деп жатыр уже Рыфат. Мен айтатын шығармын, иә? Рыфат, разве ты? Иә, мен Мүнірді алдым ғой. Мүнірді Жоқ, мен Мүнір, оқып отқан Мүнір. жоқпын. Рыфатты сен аласың. Сен, Рыфат. Аха, аха, иә, Рыфат иә. Нұрсұлтан, а, Иә, Мүнір иә. Ақайрат. А Мүнір кім? Кет. Жаным. Әпке. Аға, қош келдіңдер. Қош көрдік. Қал жағдайларың қалай? Шабадан. Аға, қош келдіңдер. Қалдарың қалай дей салайыншы, қал жағдайларды айтпай ақ. Қош көрдік. Қал жағдайларың қалай? Жақсымыз. Қазір әкеледі. Шабадандар қайда деп уже андай. Кет, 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 арасында, иә. Мына жер бардак екен. Ничего страшного, я сдвину. Енді сен айта ғой, Қайрат. Шабадандар қайда? Ладно, сверху дам. Кеттік. Шабадандар қайда? Қазір әкеледі. Жақсы, кеттік онда, жүріңдер. Әке, қалың қалай? Өңің жақсы екен, жездеке. Келгеніңе шүкір делік. Оның көкем айт, Мұнар аға, жағдай қалай? Е, не болып кетті анасы? Кім оқып отыр мына жерде? Рыфат, бәрін оқып кеттің дос. Рыфат Нұрсұлтан. Рыфат сен бе едің? Иә. Ол Ердоғанның әкесі. Просто үлкен кісі деп көріп тұрған жоқпын да ешқандай. Міне мынау басына очки тақап, не киіп алған. Әке, қалың қалайды, мен айтам ба енді? Сенікі ғой. Я просто Так. представляю, тихо. Ағама. Оны Айтты, көкем айт Ердоған. дейді. Оны көкем А, айт. кет, кеткен. Басынан, е? Оны көкем айт. Мүнір аға, жағдай қалай? Жақсы, өз қалың қалай? Эй, Ей, Мүнір қарапайым ғой, жақсы өз қалың інісі. Мүнір Лысый. такой был. Мынау, мынау, қамбар. А. Жағдай. Жақсы, өз қалың қалай? Ой, Мынау енді Решат сен емес пе? нет. Жақсы. Оқыдың сен, бағана оқыдың. Кет, кет, кет. Кет. Жезде, қош келдіңіздер. Мүнір вот такой у тебя был. Долбич был. Жақсы, өз қалың қалай? Вот тут меняй. Жақсы, өз қалың қалай? Мен саған шабанадарды әкелгенше күнден де келеді. Сейчас, ладно, эту кашу пройдем, потом нормально будет. Бір минут, ладно, кое-что послушай, ладно. Ага. Там мы Мүнира слово не пропускали же, да? Өзің де шатасып кеттің. Жоқ, жоқ, өткізген жоқпыз. Кет, Қайрат. Кеттік дейсің ба? Таты. А мынау, Решат. анау, который Далыч. Оқыдым. Решат оқиын ба? Иә. Әкесі ше. Мен саған шабандарды... Үй, шабадандардың деп айтшы. Үлкен, үлкен дядькалар ма бірдеңке бұл? Иә. Мен саған шабадандарды әкелгенше күт дегенім қайда? Ақын күтіп тұр ғой. Осыдан жоғал бірдеңе болса қайтесің. Жігіттер алып келеді ғой. Ашулана бермеш, Решатжан. Тек шапшақсың қатын аузыңды. Ага, деп арбаңдайды екен ал әке. Беті әжім әжім. Жоқ, ана шын фильмда сондай көк көзі ма бірдеңке еще. Кейін шешпей тұрған сол екен ғой. А, Жігіттер алып келеді ғой. Ашулана бермеш, Решатжан. Мынау да ең алғашқы киносы ғой мынау. Керім. Қара пара ашықта ойнайды ғой. Көлік қайда? Қазір келеді, жезде, келеді. Күн жанып тұр. Ердоған. Мен қазір келем. Қайда кеттің? Қал қалай, Керім? Жақсы. Қасыңа бармағаныма ренжіме, көлікті алып кетпесін деп. Сен бізді қарсы алуға келдің бе? Жоқ, Оралды күтіп тұрмын. Ол да ұшақтан қазір түсті. А, бір ұшақпен келдік пе сонда? Оны көрген жоқпын. Мынау тағы кімді көріп қалды? Әңгіме айтатын уақыт тауыпты. Ұзақ аударыпты. Фатмагүл басталып жатыр, новый. Керім ғой. Емші әже бар емес пе? Соның асыранды ұлы. Керім ғой, емші әже бар емес пе? Соның асыранды ұлы. Сол емші әжені аузыңа алмашы. Ердоған, кеттік ей! Қазір, қазір. Күтіп ал деген соң Галип ағаның көлігін сұрап алып келгем. А, дұрыс бопты, келген дұрыс бопты. Сәлем қайда? Қайдан, мырзамыз бүгін келетін шығар. Кешке осында болады бұйыртса. Ердоған, жүр бауырым енді. Ердоған, Ердоған деп қоймады ау. Ал, бар енді. Тойда кездесеміз ғой бұйыртса. Бәлкім тойдан бұрын кезіп қалармыз. Жақсы. Кеттік. Қане? Мына ыстықта бәрімізді күттіріп қойғаның не? Айыпқа берме, көке, бір жыл көрмеген соң амандық саулық сұрасқаның ғой. Ол қысы жас осында тұра ма? Иә. Емші әжесімен бірге саяжайларды күзететін шығар. Бұлардың да шаруаларын тындырам. Сонда көреді бәлем. Негізі сол әйелді көндірсек, бүкіл ауыл болып жердің құжаттарын өздері әкеліп сатыр-сұтыр еткізіп табыстайды. Не болып кетті? Бүкіл ауыл болып жердің құжаттарын өздері әкеп тастайды десе. Әкеп сатыр-сұтыр еткізіп табыстайды. Керегі жоқ, үлгермейсің, ұзақ отырған. Негізі сол әйелді көндірсек, бүкіл ауыл болып жердің құжаттарын өздері әкеліп беретін еді. Сол шаруаны шешсеңдер, Мөнір, мұнда не қылып жүрсіңдер? Заң қабылданып кетсе, ол жерлерде ол жерлерді 5 есе артық бағасына да ала алмай қаламыз, білесіңдер ғой. Иә, сол кезде біз ақшаны шатыр-шұтыр еткізіп санап беретін боламыз. Аналар, мыналар дік-дік деп жатыр. Біздікі шұбыртиып берген қойшы. Шұбыртиып! Шұбыртиып! Айуан. Заң қабылданып кетсе, ол жерлерді 5 есе артық бағасына да ала алмай қаламыз, білесіңдер ғой. Сол кезде бізді ақшаны шатыр-шұтыр еткізіп санап. Сол кезде біз ақшаны санап беретін боламыз. Иә, шатыр-шұтыр өзіне. Білесіңдер ғой, иә? Сол кезде біз ақшаны шатыр-шұтыр еткізіп санап беретін боламыз. Аға, біз де бекер жүрген жоқпыз. Бірақ ол қатын да қасарысып көнбейді. Бір жағынан тыныш жатқан жыланның құйрығын баспайық деп отырмыз. Мына тойды өткізіп алайық, сосын ісім сол қатынмен болсын. Басқа мал жоқ. Рахмет, емші әже, Алла разы болсын. Айтқаның келсін, ем болсын. Рахмет. Бұл енді неше күнде жазылады, емші әже? Уайымдама, яшарандардың тойында бидің түбін сүретін боласың. Емші әженің жақпа майлары жаққанына әсер етеді. Тіпті өлген адам тірілтеді. Басқа не дейін? Асыра сілтеме болды. Ал жақсы, аман болыңдар. Рахмет. Қайсысы сөйлеп отыр? Аха. Аман болыңдар. Рахмет. Бұл жерде көп тұруға болмайды, жылжы қане. Иә, иә. Борал, тез бол, тез. Мына жерге көлік қоюға болмай. Өзің қандай адамсың? Тездет, ағатай, бол. Бұл жерде күтуге болмайды, негіз. Негіз, негіз. На, мен алам ба Оралды? Әрине. Бұл жерде күтуге болмайды, тез. Мен де сені көргеніме қуаныштымын. Қош келдің. Қош көрдік. Сені күтіп тұрғалы 1 сағат өтті. Елдің бәрі шықты, сен ғана қалдың. Кісі көп екен. Бәрі жүктерін күтіп тұрғанда отырып кофе ішіп алдым. Жағдай қалай? Жақсы. Байқаймын, бір жоқта бекер жүрмеген сияқтысың. Бұлшық етті шынықтырыпсың. Таңертеңнен кешке дейін спортпен шұғылданамын. Қойшы. Неге сенбейсің? Күні бойы шеберханада боламын. Әрине, сенікі де дұрыс. Темірді бір көтеріп, бір түсіргенің спорт емес пе? Яшарандармен бір ұшақта келіпсің ғой. Класста отырған шығар. Біздің тайпа. Сәлім кешке келеді екен. Біздің тайпа тағы бас қосады десеңші. Ей, мынау не? Тез ауыстыр. Галип ағаның көлігі ғой, деп енді айтқан. Тез ауыстыр. Галип ағаның көлігі ғой, айттым ғой. Рахмет. Ал жақсы. Жоғалып кетпе, 2 күннен соң тағы балық аулауға шығамыз. Жарайды. Біздікілер көрмей тұрғанда әуелі үйге барайық. Жарай ма? Келгенің жаңа. 2 күннен соң қайта кетесің бе? Ақша керек. Үйді салып бітірмесек қалай үйленеміз? Қабағыңды түйме. Түрің жаман болып кетеді. Түрің жаман болып кетеді. Сені қатты сағындым. Қой, мұның не? Бұның не? Осы жолы әрең шыдадым. 10 күн өтті ғой. Қойшы енді, өтінем. Жарайды, жарайды, тиіспеймін ғой. Жай ғана сүйем болды. Қалай шыдап жүргенімді білмейсің ғой. Ондайды тез сал бітір. Үйленіп алайық. Иә, бітірем. Сосын сені неше ай бойы үйден шығармаймын. Құмарым қанғанша аймалаймын. Мауқымды басам. Созайын, е? Сосын сені неше ай бойы үйден шығармаймын. Құмарым қанғанша аймалаймын. Мауқымды басам. Үй біткенше апаңдармен бірге тұра берейік дедім, өзің тыңдамайсың. Жасауым дайын. Тезірек үйленіп алсақ не болады? Содан соң жеңгеңнің аузын қалай жабамыз? Мұстафа уәдесінде тұрмады деп бүкіл ауылға жайып шықсын. Бұлар неге сонша асығып тез үйленді деп алды деп елге жаманатты қылып, сосын жүрейін мен плат нетіп кетші. Ауыз мәлінбейді ғой әріптер ше. Тұрмады деп бүкіл ауылға жайып шықсыннан бере ғой. Содан соң ақ көйлегімен ақ желегінде желбіретіп, қызыл белдігімді көлбеңдетіп деп жазды. Арақ сұрық дегендер көп екен, е? Иә. Қосарлама сөздер. Бұлар неге сонша асығып тез үйленіп алды деп сені елге жаманатты қылсын. Жоқ, үйді салып бітірем. Содан соң ақ көйлегіңмен ақ желегіңді желбіретіп, қызыл белдігіңді көлбеңдетіп, белдегіңді. Белдегіңді желбіретіп дегеннен бер. Ақ желегіңді желбіретіп, қызыл белдігіңді көлбеңдетіп, сені үйімізге өзім қолыма көтеріп алып кіргізем. Қош келдің, Мұстафа мырза. Хош көрдік, апа. Ай, қойшы. 10 күннен соң келіп тұрсың. Анам сағынған шығар, күтіп отыр ғой, сағынышын басайын демей осылай қарай тұра жөнеліпсің. Бізде жаңа қарай кел, жаңа қарай, қазір келдік. Ой, 10 біз орай келдік, апа. Кет шығады. Фатуа біз орай келдік, апа. Кеттік. Фатуа біз орай келдік, апа. Фатуа біз орай келдік, апа. Кеттік. Слушай, Каспийдің жақсы. Ары қалай, қалай бол, ары қарай қалай болар екен? Ана бір серия бар ғой, бұлар сот әлгі зорлағаннан кейін соттайды ғой. Сол кезде мына Бурал, Керім, Эрдоған, Решат, Мөнір бәрі бір жерде жүреді ұрысып. Не заберете. Сендерді десең. Сайрағандары. Кетті. Тағы 12 келді сол кезде болды. Иә, шын сондай бар сериялар. Ой, Алла. Жарайды, жақсы. Оңбағансың, е? Қалай оқимыз деймін. Ары қарай не болады енді, жетінші бетте. Неше бет? 20. 20. Ананың іші де ысып барады. Күлген сайын. Не зараза. Не дыши. Ысып барады. Ай, бершеш болды енді. Тұра жөнеліпсің. Біз де жаңа ғана келдік. Ағаштар ыстықтан қаңсып кеткен жоқ па екен деп көруге келгем. Үйге қарай шыққалы жатқанбыз. Бәрін ұмыттың, бәрін. Қойшы, апа, қатты айтпашы, ренжіп қалам. Фатма Гүлді сен осында болғанда ғана көретін болдық қой. О не дегеніңіз, Халида апа? Кем дегенде 5 рет бардым. Қарашы, соның бәрін есептеп жүр екен. Ал, жүріңдер, апамның дәмді тағамдарын сағындым. Барайық. Бүгін ештеңе дайындаған жоқпын. Тамақ мамақ жоқ. Қойшы, бәрібір сенбеймін, анашым. Көк сөк қосылған бөрек те жасамадың ба? Жоқ. Мүжберші. Ой, жүгірмек, сен өзгеріп барасың. Рас айтам. Олай демеші, ренжимін, апа. Үйде 5 пакет бар десе. Кеше көп ішкем, соған басым жазып отырмын, сорпа ішіп. Кеттік. Оқ я оқ кет. Балалық шағымыздың ете. Көктемде келсін ғой. Биыл ерекше әдемі болды. Сәлімнің тойы болмаса жазда да келмейтін едік. Он у тебя такой нагловатый. А? Нагловатый. А, Осы бастайды бәлем. Осы Орал ма? Дәл тиіп тұр. Легкомысленный немножко, иә? Қызылмар ма сондай? Көрініп тұр. Ерекше әдемі болды. Сәлімнің тойы болмаса жазда да келмейтін едік. Неге келмейтін бе едің? Онсыз да түріңді жазда ғана көретін едік. Жылдамдықты арттыр, бас газға. Аналарды басып ос. Қане, бас. Аналарды басып ос. Қастарында жігіттер бар екен, ыңғайсыз болар. Оларда нең бар? Тез басып ос. Әрекетке толы маусым жақсы көрем, сендерді жақсы көрем. Ес осы неме? Осы сенің есің дұрыс емес. Құдайға шүкір. О, көңілім енді орнына түсті. Қызың бар ма? Бар. Жоқ, сенің ше? Жоқ. Ей, сенің бір ағылшын қызың бар еді ғой, не болды онымен? Анда-санда хат жазысып тұрамыз. Жергіліктілерден болып отыр кәдімгідей. Жергіліктілерден кім бар дейді? Кімдер бар дейді? Ақтауыз айтып жүрсеңші. Местныйлардан кім бар? Ей, кетті. Ал, жергіліктілерден кім бар? Ешкім жоқ. Достым, ем шашың үйлен деп құлақ етің жемей ме? Сәлімді көрмейсің бе? Жүгенделді де қалды. Жүгенделді де қалды. Дәрігердің екеуін жазайыншы. Терминдермен қосып па? Иә. Кеттік. Сәлімді көрмейсің бе? Жүгенделді де қалды. Обал болды байғұсқа. Бірақ депутаттың күйеу баласы болады. Анау мынау емес. Қанекей. Ей, кірішке. Обал болды байғұсқа. Бірақ депутат Байғұсқа. Обал болды байғұсқа. Бірақ депутаттың күйеу баласы болады. Анау мынау емес. Ал қанекей. Ей, кірішке. Әумесер неме?